Еңбек еленуімен мәнді. Жетісу облысының үздік мұғалімдері марапат төрінен көрінді. Бүгін аймақ әкімінің орынбасары Рустам Али жылдың үздік мұғалімі республикалық байқауының қатысушыларымен кездесу өткізді. Салтанатты шарада ұстаздар қауымына алғыс хаттар және ақшалай сертификаттар табысталды. Бұл жыл Жетісу өңіріндегі білім мекемелерінің ұстаздар қауымы үшін жемісті болды. Мұғалімдер түрлі шығармашылық және интеллектуалдық байқауларға қатысып, өз мектептері, колледждері мен университеттері үшін бірқатар марапат әкелді. Кезекті жылдың үздік мұғалімі байқауының аудандық, қалалық, облыстық кезеңдеріне 102 жетісулық маман қатысқан. Нәтижесінде 5 мұғалім республикалық додаға жолдама алды. Бүгінгі күні Жетісу облысында Облыс әкім тарапынан үздік педагог атағын егер педагогтеріне марапаттау өткізіліп жатыр. Үздік педагогтың қатарына биылғы жылы бізде колледждің және орта білім беру ұйымдарында педагогтары еніп отыр. Марапат төрінен көрінген ұстаздарды лайықты жүлдесімен облыс әкімінің орынбасары құттықтады. Рустам Али білім саласын дамытуға үлес қосып жүрген мұғалімдер қауымына алғысын жеткізіп, ризашылығын білдірді. Оларды Ахмет Байтұрсынов, Ыбырай Алтынсарин сынды ағартушылардың ізін жалғаушы деп баға берді. Қатысушыларға білім саласында жетістіктер тілей отырып, республикалық грант иегерлеріне алғыс хаттар табыстады. Мұнымен қоса, жалпы қазақстандық байқаудың тағы 2 қатысушысына Жетісу облысы әкімінің ақшалай сертификаттарын үлестірді. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Жетісу облысы ұстаздары марапаттап жатқан облыс басшылығына айтар алғысымыз шексіз. Бұл байқау бізге болашақта да жас ұрпақты білім нәрімен сусындатып, ұрпақтың сапалы білім алуына зор үлес қосуымызға ықпал етеді. Жетісу облысы тұрғындарын жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табыстарға жете берейік. Айта кетерлігі, үздік мұғалім байқауы бұл барлық ұстаздарға арналған дода. Ол елімізде 2012 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Бүгінде облысымыздың 20-дан астам маманы республикалық грант иегерлерінің қатарында. Амина Құдайберген, Надежда Белова, Жаслан Шынкенже, Жетісу арнасы.